Сәлем достар, сіздермен бірге Казмет, менің есімім Мөлдір. Бүгін бір күнімді сіздермен бірге өткізгім келеді, сондықтан да барынша қолдау күтемін. Және де қазір сағат 7, далада міне әлі де қараңғы, шарттан көруге болады. Енді ғана ояндым. Бүгін бізде сабақ кешірек басталады, то есть сағат 10-да, әр күні әр қалай, сондықтан да бүгін кешке ұйықтап алуға мүмкіндік болды. Ендеше кеттік, бірге барлығын тамашалайық. Бізде қазір сағат уже 7:30. Мен крем жағып болдым, енді таңғы ас ішу қажет. Негізі сіздер көбіңіз біледі деген үміттеміз. Біз Қарағанды медицина университетінің 3-ші курс студенті болып табыламыз. Менің есімім Мөлдір, және де Меруерт деген қыз бар, оны қазір көреміз. Жалпы бүгін біздегі сабақтарға келетін болсақ, патофизиология мен общественное здравоохранение, яғни қоғамдық денсаулық сақтау сабақтарына баратын боламыз. Және де 2 түрлі корпусты сіздерге міндетті түрде көрсетемін. Сондықтан да бірге болыңыздар. Тағы айтып кететін жайт, ол барлықтарыңыз байқағандай боларсыздар. Осы аз уақыттың ішінде мен осы КМУ-дің жатақханасында тұрамын. Егер де сіздерге жатақхананың жағдайы, өмірі қызық болатын болса, комментария қалдырып кетсеңіздер болады. Оны міндетті түрде келесі видеоларда көрсететін боламыз. Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар. Таңғы ас енді бір керемет, бір таңғы ас емес. Мұнда менде кофе, және де бутербродтар, грека жақағы, мына жақта ертілген сыр, сливочный сыр, және де кітабым. Енді кішкене уақытымды бөліп осылай оқуға керек. Енді ары қарай біз сабаққа шығамыз. Міне достар, мен жинап жатырмын. Мына жақта менде кітабым, сабақтың кітабы, және дәптерлер, документтер бар. Және де мен перекусқа мына жерде заттар алып алдым. Бізде сабақта көп, мына жерде бұрынған алма, және де фитнес батончиктер бар. Ішінде жанға қосылған барлық күшті энергия береді. Және де міндетті түрде су. Одан кейін менде тағы бөлек бірге сыймайтын, мұнда менде халат, қалпақ, және де смена обувь, яғни ауыстыратын үшінші аяқ киім түрде болып керек. Онсыз ешқандай компьютер кіргізбейді. Қазір тем более бізде қыс уақыты, аяқ деген қатты суланады, сондықтан да міндетті түрде қажет. Енді міне қазір осындай сумкамызға жинап уже. Міне достар, мен жиналып алдым, енді кішігірім боянып, киімді киіп, енді қазір универге шығамыз. Қазір мен сіздерге жолда барлығын көрсетуге тырысамын. Енді салқындау шамалы, бірақ енді мен көбісін былай көрсетуге тырысамын. Және де біз қазір бірінші корпусқа барамыз, ол Алуйкина деген жерде. Қазір бәрін бірге көреміз. Кеттік. Бізде осындай мұз жүру қиын ғой. Солай. Жалпы жаяу барамыз, біздің универіміз қатты алыс емес корпустардың арасы. Қазір жолда мен құрбыммен Меруерттен кездесетін боламыз. Біз қыздармен кездестік. Үнемі осы жақта кездесеміз негізі. Бүгін Алиямен. Енді сол сабаққа барамыз. Да. Нам бізде кездесеміз. Прям нереально суық. Суық өте қатты. Когда біз қыздармен былай бара жатқанда универге, біз обязательно анандай медицинский, анандай не көтереміз тақырыптар. И жаңа айтып келе жатырмыз да. Моля бізде кеше вакцина салды. Ковидке қарсы, получается, ревакцинация. И вот, короче, айтып жатырық та, почему вакцина, оң қолға емес, то есть сол қолға емес, оң қолға салады. Потому что, когда сперва вакцина салып жатқанда, побочный эффект ретінде, возможно, рука заболит, анандай ауырсынулар болады, ауырлық, Аха, солай болуы мүмкін да, сол қолда. И оны инсультпен шарастырып, то есть инсульт болды, но люди думают, что это вакцина. Да. Сондықтан да оң қолға салған дұрысырақ екен, чтобы айырмашылығын білу үшін. Сондықтан да микроға. Мен өзім, по сути, негізінен білген жоқпын. Да. Biz
подфизға кеттік, киініп алдық, өзіміздің сырт киімімізді өткіздік гардеробқа. Енді сол бізде қазір сабақ подфиз. Breathe in. Breathe out. And I love meditation. It's the bridge the gap when I feel separated. Курткаларды алдық, бізде подфиз өтті. Білім бар, но біз оны байланыстырамадық бір-бірімен. Келесі сабақ міндетті түрде барлығын қайталап күшті дайындаймыз. Но енді жақсы өтті сабақ, просто біз өзімізге кішкене болсандай тағы дайындалу керек екенін түсіндік. Оған да шүкір. Все, бізден кейін біз қазір 4-ші корпусқа барамыз, сол жақты көрсетеміз. Біз міне шықтық. Бұл бізде 1-ші корпус, ал Лукина деп аталынады, қазір сыртынан түсірем. Самый основной корпус вообще, получается, сіздер анатомия, физиология, гистология, патан, подфиз, в общем, бүткіл керек клинический бәрін базаны вообще демалыңыз. Осы бізде, 1-ші корпуста, қазір сізге сыртын көрсетем. Енді біздің универге тарих қанша? 71 ма, 72 жыл болды ма? Енді 72 жылға, мне кажется, очень хорошее заведение, здание. Так что сіздер түрлеріне қорықпамаңыздар. Бізде главный корпус намного красивее. Бұл корпустың тағы да бір артықшылығы, бұл жерде бізде ЦПН деген, яғни манекендермен жұмыс жасайтын орталық бар. Мен естуім бойынша ол көптеген оқу орындарында жоқ екен. Бізде ғана деп айтады, енді ол басқа да университеттерде бар шығар, бірақ біз өз көзімізбен көрген жоқпыз. Сондықтан да егер де қызық болса, біздің қалай жұмыс жасайтынымыз, ол жақта қалай сабақ оқитынымыз комментарийға жазып кетіңіздер, біз міндетті түрде салатын боламыз, және де кафедраларға да обзор жасауға тырысамыз. Да. Ну, бұл біздің бірінші видео, так что мы не блогеры прям профессиональные, так что не обессудьте. Біз барынша тырысамыз, және де қызық болады деген үміттеміз. Бізбен болғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар десін. Жоқ, біз әрі қарай да жалғастырамыз. Одна информация, когда отит құлақта, короче, бізде барабанная полость емізікше тәрізді өсіндімен бірге как бы байланысатын жол бар, да, яшықтар арқылы. И когда құлақта отит, сол жаңағы жол арқылы яшықтарға жетіп, бізде жаңағы емізікше тәрізді өсіндінің қабынуы жүреді де. Өзіңді көрсетші? Иә, өсіндінің қабынуы жүреді де, жаңағы бізде ол қабыну сол жақта дамиды. Получается, құлаққа су тисе, вот емізікше тәрізді өсіп, сол жақта, короче, қабыну болады. Так что шапканы құтырмай киіңіздер. Так что сол. Мына жақта бізде кездесулер болып жатыр. Сумка типичного студента-медика. Постоянно ешеге сыймайды. Можно его тут? Бұл бізде 4-ші корпус, қазір шақта бізде сабақ болады. Бүкіл группамен жайы осында келдік. Бізде корпустардың арасы жақын. Жаңа айтып кеткенде бір арасы 15-20 минуттай болады. Жаяу үлгермей жатқан кезімізде біз такси шақырамыз көбінесе. Міне осындай. Қазір аудиторияны көрсетуге тырысамыз. Міне бұл біздің главный корпус, 4-ші корпустың гардеробы. Қазір осында киімімізді өткізіп, енді дальше келесі сабақ барамыз. Біз сыртта тамақ ішіп үлгермедік. Жаяу ұзақ жүріп қалған сияқтымыз. Сонымен енді мұғалім келгенше өстіп тамақ жегенде жатырмыз. Привет. Студент-медик, да, именно нормально отырып тамақ ішпейді, ешкім бар, чай ішіп, кофе ішіп. У нас такого нет. Бірінші сабақтан екінші сабаққа жүгіреміз. И по дороге, если как бы үлгерсек жейміз, үлгермесек жемейміз. Так что солай. Достар, сәлем. Біздің сабағымыз аяқталды. Қазір өзімнің бөлмеме келдім. Тамағымды ішіп, киімді ауыстырып, кішкене демалып аламын. Одан кейін қайтадан ертеңгі сабақты оқып тастау керек. Солай біздің жағдайымыз. Ары қарай да бір қызық бірнәрсе жасасам, сіздерге міндетті түрде бөлісемін. Так қазір жаңағы айтқандарымды орындаймын. Енді сабақ оқыған кез уақытты еще сіздерге көрсетемін ғой. Біз жоғалтып алмаңыздар. Бүгінгі влогта менің басқа да универдегі жаңағы қалай айтады, өмірім көрінбеуі мүмкін. Себебі мен негізі университеттің өмірінде өзімді барынша белсенді ұстағым келеді. Соған байланысты көптеген кружоктарға қатысамын, белсенді орталарда жүргенді жақсы көремін. Енді өкінішке орай ондай болмайды, потому что бізде қазіргі таңда 3-4 курстар ғана оқып жатыр. Соған байланысты басқа біздің командамыз жоқ. Сол үшін оларды алдағы
видеода, влогтарда салатын боламын, сондықтан да күтіңіздер. Және де өзімнің общагама обзор жасағым келіп тұр. Қызық па сіздерге? Соны білгім келген. Енді сонымен өзім жұмыстарым жасайын, тамағымды ішіп алайын, киімді ауыстырып, шамалы демалып, одан кейін бізде душқа бару керек. Уже ашылатын уақытысы болды. Бізде душ уақытпен жұмыс жасайды, өкінішке орай, сағат 5-тен түнгі 11-ге дейін қателеспесем. Сондықтан да қазір енді адам аз кезде барып алу керек. Егер де сол қызық болса, барлығы біз қалай өмір сүреміз, жағдай қалай, барлығын сіздерге бұйырса бөлсем. Міне кеште батты. Мен жаңа бері өзімнің жұмыстарымды бітіріп, душқа барып, шамалы біраз тірлік жасадым. Шай ішу барысында жаңа наркоз деген фильмді көріп үлгердім. Енді оны көрген боларсыздар. Көрмесеңіздер көруге кеңес беремін. Бір 10 балдан 8 балға тұрарлықтай фильм. Бұрын көргенмін ғой негізі мектеп кезінде. Ұмытып қалыппын, сюжетін шыны керек. Содан кейін бұрыннан уже ойда болып жүреді, көру керек еді, еске түсіру керек деп, потому что себебі біраз ортада отырған кезде талқыланатын фильмдердің бірі де. Сондықтан да вот. Енді қазір сабақ оқуға отырайын деп жатырмын. Таңертең сабақ тағы да. Сол тағы да 1-2 мен жұмыстарым бар. Шамалы өзімнің проекттерім. 1-2 соларды бітірген соң уже ұйықтау керек. Ерте жату керек енді. Соңғы кездері ерте ұйықтамай жүрмін. Бүгін ерте ұйықтау керек. Сол, достар, сіздер бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Влог сіздерге ұнады деген үміттемін. Енді өте қызықты бір жайт болған жоқ бүгін, күнделікті күйбең тіршілік. Бірақ енді болашақта бір қызық жағдайлар болған кезде универдегі оқиғалар болса, мен міндетті түрде түсіруге тырысамын. Сіздерге бүгінгі влог қалай? Ұнады ма? Комментарийға жазып кетіңіздер. Қызықтыратын тақырыптар болса, бір сұрақтарыңыз болса, жазсаңыздар, біз міндетті түрде жауап беруге тырысамыз. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Казмет. Meditation, it's the brick, the bridge, the gap when I feel separated. Ain't no words to fill my heart, so I